Мерекеге орай Алматының Түрксіб, Жетісу аудандарында және Құлагер ықшам ауданында жәрменке ұйымдастырылды. Оған осы аймақта өсірілген көкөніс пен бақша дақылдары әкелінген. Сондай-ақ Еңбекші Қазақ ауданында бағылған төрт түліктің еті жеткізілген. Сиыр етінің келісі 1200 теңгеден сатылды. Ал картоп, жуа, сәбіздің бағасы 100 теңге. Жәрменке халықтың сұрауы бойынша ұйымдастырылып отыр. Өйткені осы аудандағы егде кісілерге алыс жердегі базарларға бару қиынға соғады. Сондықтан олар мереке және демалыс күндері апталық азықтарын осы шағын жәрменкеден алады. Наурыз мерекесіне орай осы кішігірім жәрменкені ұйымдастырғанбыз. Мынандай жәрменке бізде жиі-жиі өтіп тұрады, апта сайын өтіп тұрады. 98% сатылатын осы жердегі заттар мен тағамдар осы отандық.